Саид Мухаммед Мусауи. Дінді саяси мақсаттарға пайдалану діннің негізгі мақсатынан алшақтауға алып келеді. Ишер сияқты дінді саяси мақсаттарға пайдалану діннің негізгі мақсаттарынан алшақтауға алып келеді. Бүгін біздер экстремизм ұғымының ең негізгі себебін анықтап, оны емдеу жолдарын табуға әрекет етіп отырмыз. Түрлі идеологиялардың негізгі түбірін зерттеп, олардың арасындағы алауыздық пен діни дүрдараздықты тоқтатуға оң әсер етуге тиістіміз деп ойлаймын. Ислам діні адамды ізгілікке, мәдениет пен өркениетке, ғылым мен білімге шақырады. Қоғамдық қарым-қатынастарда ислам әділдік, тепе-теңдікке, толеранттылық пен бейбітшілікке шақыратын дін. Сондықтан әрбір адам баласы өзінің тұрғылықты жерінде адамгершілік пен рухани жоғары құндылықтарынан алшақтамауы тиіс.